Сәлем қыздар, сіздермен бірге бота. Біз бүгін сіздермен бірге үй жағдайында люля кебаб, яғни шашлык жасауды үйренетін боламыз. Өте дәмді болып шығады, әрі құрғақ болып қалмайды. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Шашлығымызды жасау үшін бізге фарш, пияз, сухари және тұз, бұрыш керек болады. Ең бірінші пиязымыздан бастаймыз. Пиязымызды қырғышымыздан майдалап өткізіп аламыз. Қыздар, пиязымыз көп болып кетуге де болмайды, аз болып қалуға да болмайды. Көп болып кетсе, басы бірікпей қалады, аз болса құрғақ болып қалады. Енді майдаланған етіміздің фаршымыздың үстіне қырғыштан өткізген пиязымызды саламыз. Оның үстінен ұнтақталған сухариіміз, яғни панировочный сухариімізді саламыз. Тұз, бұрыш және ұнтақталған зира қостым. Араластырып, жақсылап барлығын қолымызбенен араластырамыз. Мінекей қыздар, жақсылап араластырып болдық. Осылай басын біріктіріп көресіздер. Жақсы біріксе, демек барлығы жақсы араласты деген сөз. Енді ағаш шпажкаларымызды аламыз және де осы шпажкаларды ортасына салып, осылай шашлықтың формасын жасайтын боламыз. Қыздар, біздің люля кебаптарымыз, яғни шашлықтарымыз дайын болды. 200 градуста қызып тұрған печкада 25-30 минут бойы пісіреміз. Кебаптарымыз піскенше шашлыкпен бірге беретін пиязын дайындаймыз. Қыздар, қарапайым пиязбен бергеннен көре маринадталған пиязбен шашлықтың дәмі ерекше дәмді болып шығады. Алдын ала жуып, тазалап алған пиязымызды осы видеодағыдай етіп, домалақ етіп турап аласыздар. Және де таза ыдысымызға салып, оның үстінен пияздың бетіне дейін шығатындай етіп, сол шамада су құйыңыздар. Суымыздың үстінен сірке суын, яғни уксусты алып, бір ас қасықта суымызға уксус араластырамыз және де пиязды 15-20 минутқа сол суға батырып қоямыз. Пиязымызбен бірге біздің люля кебаптарымыз, яғни шашлықтарымыз дайын болды. Қыздар, тарелкаға салып, үстіне маринадталған пиязымызды қоямыз. Мінекей дайын болды. Өте дәмді, нәзік, жұмсақ әрі сочны болып шығады. Өз қолыңызбен жасағанға жетпейді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген үміттемін. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, комментария жазып, менің арнама тіркеліп, қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған бота.